Ақштың режиссерлер одағы Оскар сыйлығынан бас үміткер «Өлермен» фильмін сүрген мексикалық Алехандро Гонсалес Иньярритуды 2015 жылдың үздік кинорежиссер деп танды. Бұл туралы аталған ұйымның сайтында хабарланған. Иньярриту бұл атаққа екінші рет ие болды. Былтыр оның «Бердмен» атты туындысы мойындалған еді. Америкалық одақ басқа аталымдар бойынша да марапаттарын тапсырды. Ең озық деректі фильм атағы «Жазалаушылар жері» картинасы үшін Мэтт Хейнеманға табысталған. Айта кетсек, басты рөлді Леонардо Ди Каприо сомдаған Иньярритудың «Өлермен» фильмі биылғы Оскар сыйлығын алуы мүмкін негізгі фавориттердің бірі саналады.